Қордайлықтар елбасы жолдауындағы тың бастамаларды ерекше ықыласпен қабылдады. Әсіресе халықтың әл-ауқатын жақсартуға арналған игі шараларға ризашылықтарын жеткізді. Бұл жайында бүгінгі өткен аудандық актив жиында сөз болды. Қатысушылар бас құжаттың басымдықтары туралы өзара пікірлесіп, ендігі өңір тұрғындары арасында белсенді насихаттау жұмыстарын қолға алу басты міндет болып отыр. Басқосуда аудан әкімі Болатбек Байтөле мемлекет басшысы бастамаларының толық, уақытылы және саналы жүзеге асырылуын қамтамасыз ету біздің міндетіміз дейді. Оның ішінде азаматтардың тұрмысын жақсартып, жұмыссыздықты жою назарда тұр. Ел арасында бұқаралық спортты қолға алып, жұртшылықтың денсаулығын жақсартуға жет. Осы және өзге де жүктелген міндет ел дамуына серпіліс беріп, аймақтың да өркендеуіне үлес қосары анық. Жиын соңында атқарылатын жұмыстар мен президент жолдауын аудан басшысы тұрғындар арасында кеңінен түсіндіріп насихаттауға шақырды.